Сәлем достар! Бүгінгі тақырып мандарин қабығының пайдасы. Мені жоғалта алмас үшін лайк басып, каналыма тіркеліп, жаңа видеоларымды көру үшін қоңырауша белгісін басып қойыңыз. Алдағы уақытта денсаулыққа пайдалы кеңестермен көбірек бөлісетін боламын. Мандарин қабығында эфир майы, фитонцид, каротинид, дәрумен, антиоксидант және де басқа да пайдалы заттар көптеп кездеседі. Сондықтан оның қабығын да қажетке жарата біліңіз. Бірінші, ішіңіз кеуіп, дисбактериоз болсаңыз, кептірілген мандарин қабығын кофе ұнтақтағышта салып ұнтақтап, сүзбе, ботқа секілді тағамдарға бір шай қасықтан қосып жеңіз. Екінші, кеңірдекше қабынуы кезінде кептіріліп ұнтақталған 2 ас қасық мандарин қабығына 1,5 стақан қайнаған су құйып, 5 минут баяу жанып тұрған отқа қойыңыз. Дайын болған соң бұл тұнбаны күніне 2-3 рет тамақ ішерден жарты сағат бұрын тұтыныңыз. Міндетті түрде жылытып ішу керек. Үшінші, жөтел кезінде 2 ас қасық ұнтақталған қабыққа 1 стақан су құйып, 1 апта қараңғы жерде сақтаңыз. Содан соң сүзгіден өткізіңіз. Дайын болған соң күніне 3 рет тамақтан бұрын 20 тамшыдан тұтыныңыз. Төртінші, суық тиіп тұмауратсаңыз, жөтелсеңіз, ингаляция жасаңыз. 1 уыс ұнтақталған мандарин қабығын суға салып қайнатып, буымен 10-12 минут дем алыңыз. Бұл әдісті жасаған соң 1-2 сағат салқын жерге шықпай күтініңіз. Бесінші, тырнақ тез сына берсе. Тырнағыңызды кем дегенде күніне 2 рет мандарин қабығымен сүртіп отырыңыз. Алтыншы, шаршағанда, жүйке жүйеңіз жұқарып, күйзеліске түскенде, ұсақ-ұсақ туралған мандарин қабығын көлемі шамамен 10-7 см болатын матадан тігілген қапшыққа салып өзіңізбен бірге алып жүріңіз. Егер жоғарыда айтылғандай жағдайлар болса, қапшықтағы мандарин қабығының хош иісімен дем алыңыз. Жетінші, жүрек соғысы артып, артериялық қысым көбейсе, ұйқысыздыққа ұшырасаңыз, 1 стақан ұнтақталған қабыққа 3 литр қайнаған су құйып, қоспалы суды қайтадан қайнатыңыз. Ваннаға құйып, осы суға түсіңіз. 2 күнде 1 рет ұйықтар алдында осы әдісті пайдаланып тұрсаңыз, аталған аурулардың алдын аласыз. Қазақша каналдың дамуына үлес қосып, лайк басып, комментарий жазып, видеоның соңына дейін қарап, жақындарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет.